Атырау облысында шуға айналған Абай ескерткішінің ашылатын түрі жоқ. Бүгін монументті тапсыру тиіс болған компания әлі де құрылыс жұмыстарын аяқтамапты. Дегенмен дәл осы ескерткішке бөлінген қаражат дауға айналды. Мәселен, Атырау облысында 145 миллион теңгеге бағаланған дәл осындай монументті Павлодар қаласының әкімдігі 55 миллион теңгеге орнатқан. Екі ескерткіштің де техникалық ерекшеліктерінде айырмашылық жоқ, тіпті тапсырысты бір компания орындаған. Ал автор мүсінші Асқар Нартов. Бұл Павлодардағы орталық алаңға былтыр қойылған Абай ескерткіші. Биіктігі 10 метр, қоладан жасалған монументтің құны 55 миллион теңге. Авторы белгілі мүсінші Асқар Нартов. Ал мынау Атыраудағы жақын күндері ашылуы тиіс 145 миллион теңгеге бағаланған Абай ескерткіші. Биіктігі 11 метр болатын қоладан тұрғызылған бұл ескерткіште Асқар Нартовтың қолынан шыққан. Екі мүсіннің де тапсырысын алған Балқыту жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Десе де екі ескерткіштің де бағасындағы үлкен айырмашылықтың қайдан шыққаны түсініксіз. Ұлы ақынның мүсінін орнату туралы шешім шығарған Атырау облысы мәдениет басқармасындағылар бұған тапсырыс беруші қалалық мәдениет бөлімі. Сондықтан құнының қымбаттығына біз жауапты емеспіз деп отыр. Ал бөлімдегілер жобаны да, соманы да шешкен сол басқармадағы комиссия дейді. Облыстық мәдениет басқармасы жанынан комиссия бар, ескерткіштердің. Сонда осы мүсінді таңдаған. Бізге осы мүсінді таңдаған, бізге шешімі қаттамасы келді. Сонда осындай сметсімен, осындай сумен. Абай ескерткішіне бөлінген қаржының бір бөлігін алмақ болды деп Атырау облысы әкімінің орынбасары Бақытгүл Хамедова мен мәдениет басқармасының басшысы Ақылбек Рысқалиев күдікке ілінгеннен кейін басталған іс аяқсыз қалғандай. Бүгін ашылады деген ескерткіштің құрылысы әлі жүріп жатыр. Ал құрылыс басында жүрген Балқыту компаниясы басшылары ескерткішке қатысты сауалдарымызға жауап беруден бас тартты. Сөздерінше, қазір олар да сыбайлас жемқорлыққа қатысты істі болып жатыр екен. Осылайша Балқыту жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшылары да бұл қылмыс бойынша күдікке ілінген болып шықты. Ал тапсырыс алған бұл компанияға қатысым жоқ, бірақ ескерткіш жұмысына жауаптымын деген жеке кәсіпкер былай деді. Тастың бағасына айырмашылық, сосын бронзының бағасы, қоланың бағасы өте қымбат болып кетті. Яғни 145 миллион теңгенің жобасын алған Балқыту компаниясы жұмысын жеке кәсіпкерге берген, ал ол өзара келіскен бағасын айтпады. Әкімдік тапсырысты алған серіктестікке 72 миллион 500 мың теңгені аударған, қалған 72 миллион 500 мың теңгені келер жылы төлейміз дейді. Ал мынау Қарағанды қаласындағы Абай ескерткіші, биіктігі 10 метр, қоладан тұрғызылған бұл монументтің де авторы мүсінші Асқар Нартов. Бірақ жергілікті әкімдік бұған бюджеттен бір тиын да бөлмей демеушілер арқылы жасапты. Өмір Серікбекұлы, Жанат Молдашева, Зұлқарна Ермұратов, Фархат Тәжібаев, Информ бюро, Атырау облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.